Өңір бір аптадан бері жасыл аймақ қатарында тұр. Бұл көп жайттан қарта демек жұқтыру дерегі азайды. Еміздеп дәрігер көмегіне жүгінетіндер қатары саябырсы да. Егер жағдай бір қалыпты болса, бас санитарлардың жаңа қаулысы шығады. Карантин шектеуі әрі қарай жеңілдей бермек. Соңғы тәулікте коронавирус инфекциясы бойынша 32 жағдай тіркелді. Оның 17-сі симптомды болса, өзгесі симптомсыз. Ауру жұқтырғандардың саны азайғанымен қауіп сейілді деп айту қиын. Сондықтан тұрғындар жеке гигиеналық тазалықты сақтауы тиіс. Енді жағдай арман қарай осылай жасыл аймақта болатын болсақ, ертең Ақтөбе облысының бас мемлекеттік санитар дәрігеріне жаңа қаулысы шығарылып, алдында қабылданған қатаңдату шаралары алынды. Тасталатын болады. Дей тұрғанмен, біздер әрде болса айтамыз, маска кию бұл сақталады, ара қашықтық сақтау, дезинфекция жүргізу, және үй жайларды жиі-жиі желдетіп, тазартып тұру ол әрине сақталып қалады. Қазіргі кезде 398 адам әлі де ем қабылдап жатыр, оның 267-сі қалада. Карантиндік стационарларда 18 адам бақылауда. Мартук ауданы бойынша 11, және де Қарғалы ауданы бойынша 7 адам. Инфекциялық кереуеттер жүктемесі қазір кезде 26.7% құрап отыр. Реанимациялық кереуеттер жүктемесі 17.4%. ПТР зерттеу бойынша жалпы 596.423 ПТР тест алынды. Соңғы тәулік ішінде 1744 зерттеу жүргізілген болады. Айта кетейік, облыс бойынша 81418 адам вакцинаның бірінші компонентін салдырса, 39002 компонентін де алып үлгерді. Гүлсезім Әбдіжәлел, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.